14 жасқа толған балаларға арналған. Альхамдулиллахи Роббил Аламин. Вассалату вассаляму аля расулина Мухаммадин Мустафа ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Робби ишрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул уқдатан мин лисани йафқаху қаули. Субханака ла илма лана илля ма 'алламтана иннака антал алимул хаким. Сумма амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мухтарам жамаат, бүгінгі біздің уағызымыздың тақырыбы ислам дініндегі қыз баланың тәрбиесі туралы болмақ. Жалпы біз Құран кәрімнен көреміз және ислам тарихынан біліп жатырмыз. Осы ислам діні келгенге дейін, пайғамбарымызға келгенге дейінгі жахилият дәуірі дейді, надандық дәуірінде араб түбегінде арабтарда қыз баланың ешқандай қадір қасиеті, бағасы, құны болмаған. Қыз баланың өмірге келгеніне адамдар ренжитін болған. Қыз бала болды деп өмірге келді десе. Арабтарда сондай болған жахилият дәуірінде. Ол турасында Алла Тағала Құранда бізге Нахл сүресінде баян етеді. Ва иза бушира ахадухум бил унса залла ваджуху мусвадда ва хуа казим. Олардың біреуіне қызды болдың деп сүйіншіленсе, жүзі түнеріп, іштей ашуға булығады дейді. Ятавара минал қауми мин суи ма бушира би. Жанағы өзіне жеткен хабардың жайсыздығынан ел жұрттың көзіне көрінбеуге тырысады дейді. Айюмсикуху аля хунин ам ядуссуху фит турабы. Енді не істейді? Осы қорлыққа шыдап, сол қыз баланы бағып-қағып жеткізе ма өсіріп, жоқ әлде тірілей топыраққа көме сала ма? Аля са ама яхкумун, олардың беріп жатқан үкімдері қандай жаман дейді. Міне бұл жанағы сол надандық дәуірінде арабтардағы қыз балаға деген олардың басынан өтіп жатқан істеген амалдарын Аллах Тағала Құранда бізге осылай баяндайды. Сол үшін де Аллах Тағала оларға басқа бір аятта уала тақтулу аулядакум мин имлақ, балаларыңды асырай алмаудан қорқып өлтірмеңдер деген аят түсірген. Және сол жанағы қыз балаларды тірілей көмудің сондай жауыздық екенін баяндап Аллах Тағала басқа аятта уа изал маудату суилат би айи занбин қутилат. Ертең қиямет күні болған кезде топыраққа тірілей көмілген қыздар сұралған уақытта, бұл нәрестенің қандай кінәсі бар еді, не кінәсі үшін өлтірілді деп сұралған уақытта дейді. Бірақ ислам діні келгеннен кейін, пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламға пайғамбарлық келгеннен кейін, Алланың кітабы Құран келгеннен кейін әйел кісінің мәртебесі, дәрежесі жоғарылады. Аллах Тағала Құранда Ниса сүресінде уаляхунна мислюллази алейхинна бил мағруф деді. Ер адамдардың әйелдерге хақысы болған сияқты, әйелдердің де ер адамдарға хақысы бар деп әйелдердің дәрежесін көтерді. Және Құран кәрімде мысалға Ниса сүресі, Ан-Ниса әйелдер деген мағынаны білдіреді. Сол әйелдер деген атауымен аталуы сол сүренің. Немесе Мариям сүресі, Мариям анамыздың атымен аталуы. Бұл да әйел кісінің ислам дініндегі мәртебесінің бар екендігіне дәлел болады. Құран сүресінің аталуы. Өйткені Құран ол Алланың сөзі. Және де осы Құрандағы Нұр сүресінде, Ахзаб сүресінде, Мүмтахина, Тахрим, Талақ сүрелерінде де әйел кісіге байланысты көп мәселелер кеңінен қарастырылған. Жаңағы үйлену, неке, бала емізу, тағы басқа мирас, соның барлығы осы сүрелердің аяттарында қарастырылған. Бұның барлығы нені білдіреді бізге? Яғни ислам шариғатының әйел баласының қыз баланың дәрежесін көтергендігін білдіреді. Енді бұл қыз бала қазіргі біреудің сүйкімді қызы, болашақ біреудің сүйікті әйелі және аяулы ана. Яғни қоғамға адамзаттың келуіне себеп болатын маңызды орын алатын адамдардың бірі. Енді осы болашақ аналарымыз ертең өскенде қандай болады? Негізгі шариғатта бала тәрбиесіне өте қатты мән береді, ұл бала болсын, қыз бала болсын, бірақ соның ішінде әсіресе қыз бала тәрбиесіне біз қаншалықты көңіл бөліп жатырмыз. Қазіргі уақытта өкінішке орай жаңағы
мынау батыстың мәдениеті деп соған еліктеп көбіне халық жаңа қыздарының жүріс тұрысына киген киіміне әдет ғұрпына көп мән бермей жатыр осы заманға қарай бұл өкінішті нәрсе соның себебінен көбіне жаңағыдай жаман жолға суық жолға түсіп кетуі немесе жаңағы тастанды жетім балалардың көбеюі қоғамға келіп жатқан осы кесел дерттің барлығы осының себебінен болып жатыр сол үшін де ислам дінінде қыз баланы жалпы қандай бала болса да кішкентай анау тілі шыққаннан бастап тәрбиеге алу керек екенін үйретеді пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам имам хакимнің келетін хадисте ибн аббастан риуаят етілген хадисте пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам айтады ифтаху аля сибияникум ауала калиматин ла илаха иллаллах дейді балаларыңның ең бірінші тілі шыққанда үйрететін сөздерің ла илаха иллаллах болсын дейді және сол адам дүниеден өтетін кезде де ла илаха иллаллах сөзін айтыңдар дейді басқа бір хадисінде муру абнакум фи ссалати бис ссалати ли сабрин вадрибухум алейха ли ашрин балаларыңды жеті жасқа келгенде намазға үйретіңдер он жасқа келгенде ұрып болса да намазға тұрғызыңдар уа фаррику байнахум фил мадажик дейді және сол 10 жасқа келгеннен бастап олардың төсектерін бөлек салыңдар дейді және бір хадис шәрифінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұл бала мен ұл бала бір жамылғы көрпені жамылып жатпасын қыз бала мен қыз бала бір жамылғы көрпені жамылып жатпасын дейді міне осының барлығы жаңағы біздің балаларымызды кішкентай өмірге келгеннен бастап әдептілікке тәлім тәрбиеге үйрету керек екенімізді білдіреді енді алла тағала осы жаңағы болашақ ана болатын сол қыз бала сол ертең болашақ ана болған кезде ол ізгі салихалы тақуа әйел болу керек тақуа әйел қандай дегенде аллах тағала өзі құранда айтады фассалихату қанитатун хафизату лил ғойби бима хафизалла салихалы әйелдер бұлар аллаға бойсынған өздерінің ерлеріне бойсынған және ерлері қасында болған кезде қалай сақтаған сияқты ерлері болмаған кезде де өздерінің абырой намысын сақтаған әйелдер дейді енді сол жаңағы нұр сүресінде алла тағала иман келтірген әйелдерге не дейді وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها айт иман келтірген әйелдерге өздерінің көздерін төмен салсын ер адамдардың бетіне тіке қарамасын көздерін төмен салып тұрсын және өздерін жаман суық жолдан зина сияқты жолдан өздерін сақтасын және өзі ашылуға тиісті болған жерден басқаларын көрсетпесін дейді бұл ашылуға тиісті болған жеріне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әсма бинт абу бәкір радиаллаху анхумаға я әсма иннал мар'ата иза балағатил махида лам таслух ан юра минха илля хаза ва хаза әй әсма әйел заты хайз келе бастағаннан бастап балиғатқа толғаннан бастап оның мына жерімен мына жерінен басқа жерлері көрінгені дұрыс болмайды деп уа ашара фи уаджихи уа каффайхи дейді бетіменен екі қолының басына ишарат етті дейді яғни әйел кісі балиғатқа толғаннан бастап бетіменен екі қолынан басқа жер көрінгені дұрыс болмайды деген екен бізге алла тағала құран кәрімде осы әйел кісіде болуға тиісті болған қасиеттердің бірі ұят деген қасиет сол нәрсені бізге баяндап құранда бірнеше сүреде қисса келтіреді оның біріншісі мариям иса алейхисаламның анасы мариямның анасы ханна сол мариямға жүкті болған кезінде алла тағалаға нәзір етеді я раббым мен мына ішімдегі құрсағымдағы нәрестені сенің дініңе қызмет етуге тапсырамын дейді толықтай және ол мариямды және оның ұрпағын шайтанның азғыруынан сенің панаңа тапсырамын дейді сол кезде алла тағала оның дұғасын қабыл еткен турасында дейді фатақаббалаха раббуха биқабулин хасанин уа анбатаха набатан хасанан уа каффалаха закария дейді раббысы оның дұғасын жақсы қабыл етті және оны көркем түрде өсіріп өндірді оны закария өз иелігіне алды дейді яғни мариям закария пайғамбардың алейхисаламның тәрбиесінде болған міне сол пайғамбар тәрбиесінде болған ұяттың негізі болған үйренген ұяттың негізін үйренген мариям жаңа оңаша құшақ жасайтын жерде болғанда аллах тағала жабраил алейхиссаламды адам кейпінде жібергенде жас жігіттің кейпінде келген кезде не деді инни аузу бир рахмани минка ин кунта тақия мен сенің зияныңнан алладан пана сұраймын
егер сен тақуа болса, маған зиянды тигізбе деді. Және де Қасас сүресінде Мұса пайғамбардың қиссасын айтады Алла Тағала бізге. Мұса алейхиссалам Мысыр елінен Мадиянға бара жатқан кезде, Мадиян еліне жақындап қалған кезде, бір құдықтың басында малдарын суарып тұрған бір топ жамағатқа келсе, соның ішінде екі қыз баланы көреді, қойын суара алмай тұрған. Бұл Шуғайб пайғамбардың екі қызы еді. Сол кезде келіп Мұса алейхиссалам оларға қыздарына суарып береді. Кейін оларды үйіне барғаннан кейін, әкесіне болған оқиғаны айтқаннан кейін, әкесі екі қызының біреуін жібереді. Барып шақырып кел, мен ол кісіге ақысын төлейін, сендерге саған қойынды суарып берген үшін дейді. Сол кезде жаңағы екі қыздың біреуі келген кезде, оны Құранда бізге былай сипат етеді. Фаджаатху ихдахума тамши аля стихия дейді. Сол екі қыздың біреуі ұялған күйінде оған келді дейді. Осы тәпсір ғалымдарымыз ұялған күйінде дегенде жаңағы Шуғайб алейхиссаламның екі қызының бірі келгенде Мұсаның бетіне тіке қарауға ұялып, өзінің кең көйлегінің жеңімен бетін бүркеп жауып келген екен дейді ұялып. Міне осы Алла Тағала бізге Құранда осы қыз баланың бойында болатын арлылық, намыс, ұят деген нәрсені өзінің кәләмі Құранда бізге осылай қиссалармен баяндайды. Мінекей біз осы және пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам бір хадис шәріпінде айтады: «Аллиму абнакум сабахата ва рамия әл марата әл миғзала» дейді. Ол балаларыңды суға жүзуге және садақ атуға үйретіңдер, ал қыз баланы киім тігуге үйретіңдер дейді. Міне осы жаңағы қазақта мақал бар ғой, ата көрген оқ жонады, ана көрген тон пішеді дейді. Яғни сол жаңағы қыз балаға біз кішкентайынан оның жаңағы жұрттың көзінше қылымсып жүрме, дауыс көтеріп сөйлеме, қатты дауыс шығарып күлме, орынсыз сөйлеме деп жаңағы отбасынан әрбір атана өзінің болашақ сол біреудің жары аяулы ана болатын қыздарымызды кішкентайынан имандылыққа, ислами дұрыс тәрбиеге тәрбиелеуіміз керек. Өйткені пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам бір хадис шәріпінде дейді: «Әл марату рағиятун аля байти бағлиха ва валадихи ва хия масулатун анхум» дейді. Әйел кісі өзінің күйеуінің отбасына және оның балаларына жауапкер дейді, және ол солар турасында ертең ақиретте сұралады дейді. Міне сол біздерде жаңағы қыз баланың тәрбиесін жастайынан осындай адамгершілікке, ұяла білуге, дұрыс жүруге, дұрыс тұруға, дұрыс киім киюге кішкентай кезінен үйретуіміз керек. Өйткені бала күнінен сол жаңағы ұят жерін жабуға, үстіне көрінетін жұқа киім кимеуге кішкентай кезінен біз үйретсек, ол ертең ол қыз бала балиғатқа толған кезде оны ұстану оған жеңіл болады. Ал егер біз еркіне жіберіп қойып, қалағанын кейсін, қалағанын ішсін, қалағанын жесін деп еркіне жіберіп қойсақ, ол қазіргідей жастайынан жаңағыдай әдетке айналып кетсе, жаман қылықтарға, ол ертең нағыз керек болған кезде, нағыз жабуға керек болған кезде ұят жерлерін, оған оны жабу қиынға соғады, өйткені оның бойы үйренбеген. Сондықтан да жаңағы баланы жастан дейді қазақ, осындай біз қыз балаларымызды жастайынан мұсылманшылыққа, әдептілікке тәрбиелеуіміз керек. Бірақ өкінішке орай қазіргі қоғамда адамдар көбіне өзінің ата-аналық борышын, жаңағы баланың ішетін тамағы, киетін киімі, соны молынан жеткізсек, сонымен міндетімізден құтылдық деп ойлап жатыр. Бірақ негізгі ата-ананың борышы дұрыс тәрбие беру. Ең бірінші мақсат. Сондықтан иншалла Алла Тағала баршамыздың болашақ сол қыздарымызды, болашақ жар, болашақ ана болатын қыздарымызды ислами, имани жақсы тәрбиеде өсіп өнуін баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дағуана әлхамдулиллахи роббиль аламин.